Армыстар қадырменді көрірмендер, ТДК 42 телеарнасында әдеттегідей кешкі жаңалықтар. Жаңалық тізгіндері Еша Жаскелеңұлы. Және Нұргүлжан келді қаза. Қайырлы кеш, алдымен басты тақырыптар. Еліміздің бас құтқарушысы Владимир Башко сәуір айында қар еріп, суға айналу табиғи құбылыс екенін ұмытып кеткен. Батыс өңірінде бақсының тәлісімен сәбиін емдемек болған екі бірдей ана нәрестелерін өлтіріп алды. Биыл 5 білім нысанын күрделі жөндеуге жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша жергілікті бюджеттен 345 миллион жұмсалғалы отыр. Алдымен келерді жаңалықтары. Мәжілісмендер детективтік жеке өмірлеріне көз салуына үзілді кесілді қарсы. Бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында депутаттар жеке детективтік қызмет туралы заң жобасын бірінші оқылымда мақұлдады. Заң жобасында жеке және заң тұлғаларға детективтік қызметтер көрсетудің, сондай-ақ детективтік қызметке тапсырыс берушінің құқықтары мен заңды мүдделерін қорғаудан тұратын жеке детективтік қызметінің негізгі міндеттері айқындалған. Жеке детективтердің қызмет азаматтарының құқықтары мен босандықтарының қозғайтындықтарының заң жобасында сәйкес жеке детективтік қызмет лицензиялары болады. Алайда депутаттар бұл жаңашылдыққа қарсы. Біздің елде детектив қызметіне сұраныста жоқ емес. Кезгелген жарнамалық газетті ашсаңыз, детектив қызмет туралы хабарлама толып тұр. Бағасы да арзан емес. Жұбайының жүріс-тұрысын аңдығысы келетіндер, бір адамды ұялы телефон нөмір арқылы тапқысы келетіндер детективке 250 доллардың үстінде ақы төлейді. Ал осы заңға сәйкес детектив өз ісін заңдастырып алса, онда оның қызметі қымбаттайтыны сөзсіз. Алайда кейбір депутаттар детектив қызметін заңдастыруға үзілді-кесілді қарсылық білдірді. Палата төрағасы Қабибола Жақыпов жеке өміріне қол сұғуға қарсылық білдіріп отырған. Уважаемые депутаты, теперь переходим к выступлению. О, смотрите, как мужики зашевелились. На рыбалку боитесь не съездить? За вами следят, с кем встречаетесь, о чем говорите. Записывают там, вплоть до того, что там в постели, в туалете у вас стоит видеокамера. Чего хорошего? Сондай-ақ бұл, құқық қорғау органдарының атқарып отырған қызметін қайталау дейді олар. Наразылық білдірсек, неғып мысалы, осындай оқиғалар бойынша, мәселе бойынша министр шақырмаймыз. Немесе бір министрге сенімсіздікті айтпаймыз, шақырмаймыз осы мысалы талқылауға. Ол бөлек мәселе. Ал егер біз бір орган үстінде басқа бір орган құрылып, қайта-қайта қоя берсек, ол деген бұл меніңше ол дұрыс емес. Мен ойымша ол қазір тек қана банкке, басқаларға сол бір-бірін бақыла, бір-бірінің бірдеңкесін тартып алу сол үшін пайдаланады. Мен ойымша. Бірақ ол енді қазір аналитика ретінде бізге берсе, оны көру керек. Бірақ құқық бар жерде өте-өте не болу керек, айбайлау керек. Себебі бір рет заңмен оны жіберсек, сонымен қайтып ала алмаймыз. Ал мәжіліс депутаты Қайырбек Сүлейменов болса, жеке детектив қызметі бүгінде өз міндетін атқара алмай отырған құқық қорғау органдарының кемшілігін түзетуге мүмкіндік береді деген ойда. Мы столкнулись с абсолютно неконструктивным поведением представителей правоохранительных органов. Біз құқық қорғау органдарының жауапсыздығына жиі кездесіп отырмыз. Қатты айтты демеңіз, өкінішке орай бұл орын алып отыр. Біздің ұсыныстарымызға жауап бермей, назарға ілмейді де, басқа біреулерге итере салады. Детективтерге лауазым белгілері келмейді. Құр сөз, сауал жауапсыз. Заң жобасын қорғаған әділет министрі Берік Имашевтың пікірінше, бұл жаңашылдыққа қарсылық білдіріп отырған депутаттар мәселеге заңгер ретінде қарауы тиіс. К сожалению, многие же депутаты это... Өкінішке орай көптеген депутаттар бұл жобаны заңгерлік тұрғыдан түсінбей отыр. Өз құқыңды қорғау үшін өз ісінің маманына заңды түрде жүгініп, мәселені шешесіз ғой. Жеке детектив қызметін ашқысы келетіндерге қойылатын талаптар да бар. Детективтердің құқын қорғау немесе арналы мемлекеттік органдардың жедел немесе тергеу бөлімшелерінде кемінде 15 жыл еңбек өтілі болуы тиіс. Ол 35 жасқа толған бұрын сотталмаған азамат болуы керек. Әсел Мәмілдинова, Ғайзат Оспанов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Еліміздің бас құтқарушысы Владимир Башко сәуір айында қар еріп, суға айналу табиғи құбылыс екенін ұмытып кеткен. Мәжіліс депутаты Талғат Ерғали вице-министрге қатысты осындай сын айтты. Депутат өзінің сауалында биыл орын алған су тасқынына қатысты мәселе көтерді. Ерғалиев ішкі істер министрі Қалмұханбет Қасымов жолдаған депутаттық сауалында су тасқыны барысында Владимир Башконың тиімсіз әрекетін сынға алды. Өздеріңізге мәлім, бір ай бұрын еліміздің 6 облысы бойынша 17 ауданда 1200 үй
елу ауылды мекен су астында қалды. Көптеген үйлер қирап, тұруға шарамсыз болып қалды. 11 адам эвакуациялық пункттерде көшіруге мәжбүр болды. Қазір сол су тасқынның салдарынан жою жұмыстар жалғасуда. Топан судан келген шығын миллиардтаған теңгені құрап отыр, дейді мәжілісмен Талғат Ерғалиев. Қазгидромет ақпандағы ауа райын болжауында Ақмола, Қарағанды, солтүстік Қазақстан және Қостанай өңірлерінде өзендердің бассейндерінде қар нормаларының 30-40 пайызға көп жиналған дегенді. Есіл, Сілеті, Шағалалы, Нұра өзендерінің суы арнасынан асатыны белгілі болды. Алайда төтенше жағдайлар комитеті бұл апаттың алдын ала алмады, дейді депутат. Оған қоса Ерғалиев бас құтқарушы Владимир Башконың 7 сәуірдегі сұхбатын назарға алып сынады. Вице-министр сұхбат барысында ауқымды су тасқының орын алуына биылғы қыста қардың нормадан 40% көп түсуі және ауылды мекендерде қар тазаламайды деп тұрғандарға кінә тартқанды. Осыдан соң құтқарушылар ауыл тұрғындарына қар тазала туралы ескертулер жасағанды. Алайда мәжілісменнің пікірінше су тасқының алдын алу қар тазалаудан емес, өзен жағалауларын бөгеттермен бекітумен жүргізіледі, дейді. Однако, как показали масштабы наводнений, су тасқынының ауқымы көрсеткенде құзырлы органдар жиналған қардың ауқымын дұрыс бағаламаған. Онымен қоса төтенше жағдайлар комитеті сәуір айында жиналған қардың еріп, суға айналуы табиғи құбылыс екенін ұмытып кеткен сияқты. Топан судың астында қалған ауылдар, су шайған жолдар, бұзылған көпірлерді көргендерді айтады. Мұндай қарды тұрғындар күрекпен тазалай алмайтынын, ал Башко адамдар дер кезінде қарды тазаламады деп мәлімдеме жасап отыр. Су тасқынының алдын алу, оған қарсы күрес жұмыстарында төтеншеліктердің жіберіп алған қателігі де баршылық. Батыс Қазақстан облысында бақсының бұрыс емінің кесірінен екі нәресте мерт болды. Бұл туралы Орал қалалық прокуратура қызметкерлері мәлімдеуде. Шаһарымыздағы Нина есімді балгер көп жылдардан бері сәбилердің кіндігіндегі жарықшақтардан мен басқала ауруларды дұға арқылы емдеп, халық арасында аты тараған көрінеді. Алайда бұл жолы нәрестелердің мерт болуына не себеп? Балгер емдеу кезінде нендей әдістерді қолданды? Бұл сұраққа біздің арна тілшілері жауап іздеп, балгердің өзімен сұхбаттасқан болатын, зер салсақ. Біздің білгеніміздей, бірінші оқиға 2014 жылдың күз айында орын алған болатын. Нина есімді балгердің кеңесімен бір әйел өз баласын қыша қағазға орап, 7,5 сағатқа жатқызып қойған көрінеді. Сәби жылап, мазасызданған жағдайда аузына еміздік байлап қойып, тыныштандыруға тырысқан. Нәтижесінде өткен жылдың 15 қазанында сәби ауыр халде емханаға жеткізіліп, қызы оның шамадан тыс көтерілу салдарынан ес-түссіз күйге түсіп, еш емастан мерт болды. Негізгі диагнозы ешқандай да кіндік жарығы да ештеңе болған жоқ. Сол емшек кіндік жарығы деп жаңағы ішкі алдын қабырғасын байлап тастаған. Көп ұзамай жол қаралып тұр, 3 күнде 7 күннің ішінде сол кезде уже ол бір 7 күнде 3 күнде кіндік жарығы жазылып кетпейді, негізі болатын болса 2 күнде. Жас ата-аналарға айтатынымыз, бізде 1 жасқа шейінгі балалар әсіресе, соның ішінде мына 6 айға дейінгі балалар осындай тілі әлі шықпаған, оларда әртүрлі жаңағы аурудың клиникасы болуы мүмкін, әртүрлі ауруға тез жаңағы ауырып қалуы мүмкін уақытында жаңағы дәрігерге қаралып, осы медициналық қызметке жүгінсе екен деген деп сұраймыз. Жаңағы ата-анамыз біздің өзіміздің балаларды қорғаса екен. Ал ағымдағы жылы дәл сол Нина есімді бақсыға қаралған 3 нәресте ауыр халде жансақтау бөліміне жеткізілген. Кіндік жарығы бар деп анасы әкелген бірнеше айлық сәбиге 10 күн бойына шешпестен лейкопластырмен ішін орау қажет деген кеңес береді. Нәтижесінде 4 сәуір күні сағат 15:15-те нәресте емханадан бірақ шыққан. По данному факту было возбуждено уголовное дело. Қазіргі таңда аталмыш фактор бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 101-ші бабы, яғни анасының өз баласын аффекті жағдай бойынша өлтірді деген қылмыстық іс қозғалған болатын. Алайда толық тергеу жұмыстары барысында қылмыстық іс тоқтатылды. Себебі бұл жерде анасының қылмыстық құрамы жоқтығы дәлелденді. Ал 2015 жылы барлық орын алған факторлерді зерттеу барысында балгерге қатысты жаңа қылмыстық іс қозғалып отыр. Біздің түсірілім тобымыз оқиғаның бас кейіпкері Нина есімді балгерді тауып, үйіне барып сұхбаттасып көрді. Балгер болса, бұл жерде өзінің ешқандай кінәсі жоқ екендігін айтып, ақталып бақты. Знаете, каждый договор разный. Аналары өз балаларының ауруына еш медицина көмектеспегесін, барлығы маған шауып келеді. Олардың кім екенін де, аттарын да білмеймін, себебі маған күніне ондаған адам қаралуда. Және сәбилердің де бейнелері бірдей. Мен ешкімге қышаны мынандай көлемде саласын деп айтып көрген емеспін. Себебі барлығын өзім санап беремін. Ал кейбір ата-аналар мынау аз ғой деп бір данасын салып жібергендер де бар. Сондықтан да бұл жерде мені кінәлаудың қажеті жоқ.
Әзірге прокуратура қызметкерлері екі бірдей қылмыстық іске қатысы бар балгерді анықтап, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 322 бабының 4-ші бөлімі, яғни сертификаты, немесе лицензиясы жоқ тұлғаның медициналық қызметпен шұғылдану бабы бойынша емшінің үстіне қылмыстық іс қозғады. Егер қарияның кінәсі дәлелденсе, ол 4 жылдан 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы ықтимал. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Шаң басқан қалаларда қатерлі ісік аурулар көбейі мүмкін. Ақтөбелі ғалымдар ауаның шаңмен ластануы күрт артып, тұрғындардың денсаулығы нашарлай бастаған хабарлауда. Аллергиялық аурулар мен демікпеге шалдыққан науқастар саны артып келеді жыл сайын. Балалар арасында да түсініксіз дерттер көбейген. Дәрігерлер мұндай жағдайларды Ақтөбеде шаң тозаң жиі көтеріліп, ауаның ластануы бастауымен түсіндіреді. Қалада құрылыс көбейген, алдымен негізгі шаң осы жерлерден көтеріледі. Сондай-ақ облыс орталығында көлік саны күрт көбейіп кетті. Ауаға тарайтын зиянды заттардың арасында ең қауіптісі формальдегид, фенол, азот диоксиді, полициклит, көмірсутегі. Бұған тағда жанармай станцияларында сатылып жатқан сапасыз бензинде қосылады. Ескі көліктер сапасыз жанармайды жаққан кезде ауа зиянды қалдықтар бөлініп шығады екен. Тымырсық ауа аспанды түтін тұмшалап, тұрғындардың денсаулығына зиян келтіруде. Дамыған шет мемлекеттерде алып қалалардан көліктерді уақытша шектеу немесе басқа ауаны тазарту жағдайлары қарастырылмай отыр. Дәрігерлер егер жағдай өзгермесе, Ақтөбеде қатерлі ісік ауру көбейіп кетуі мүмкін деп дабыл қағуда. Көбінесе енді бұл шаңдардың өзі жоғары тыныс жолдар арқылы, сосын тері арқылы және асқазан ішек жолдар арқылы түседі ғой. Соның ішінде ең бірінші жоғары тыныс жолдар арқылы түсетін шаңдарды айтып өтуге болады. Бұл жағдайда жаңағы шаң тыныс жолдар арқылы түсіп, ары қарата жаңағы өкпеге түсуі мүмкін. Әсіресе жаңағы улы канцерогенді шаңдар, мысалға бұл жаңағы тіпті аллергиялық емес, бұл тіпті рак ауруларына да келіп соғуы мүмкін. Орал қаласында мектепке дейінгі тәрбие беру мекемелерінің күрделі жөндеу басталды. Олардың алғашқы ретінде Алисная сказка балабақшасында жұмыстар басталып, бүлдіршіндерге өзге бөбекшелерге ауыстырылды. Айта кетейік, биыл 5 білім нысанын күрделі жөндеуге жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша жергілікті бюджеттен 345 миллион жұмсалғалы отыр. Бұл жөнінде білім басқармасы хабарлауда. Лесная сказка балабақшасының бой көтергеніне биыл 54 жыл толып отыр. Ғимараттың қандай апатты жағдайда екен, ата-аналар талай рет айтқан болатын. Ал биыл сметалық жобасы алдын ала құрылған мекемені күрделі жөндеуден өткізуге бюджеттен қаражат табылды. Сондықтан балабақшадағы 100-ден астам бүлдіршінің 70-і уақытша өзге бөбекжайларға баруға мәжбүр. Көптен балабақша күтіп отқанын күрделі жөндеу жұмыстары бүгін басталып жатыр. Биыл жергілікті бюджеттен ақша бөлінді, жұмыстар уже басталды. Құрылыс жұмыстарының тендерін ТОО Альдан Агро мекемесі ұтып алды. Жұмыс рұқсаты 8 мамыр күні алынды, содан бері жұмыс басталды. Мердігерлер жөндеуді тамыз айының аяғы қыркүйек айының басына тәмам аяқтауды жоспарлап отыр. Қабырғасынан басқа барлық бөлігін жаңалап, коммуналдық желілерін жаңғыртуда олар уақыттан көрі құрылыстың сапалы қауіпсіз болуына аса көңіл бөлетіндерін айтады. Қазіргі уақытта енді осы қалай айтады, бұзылып жатып қойды біздер. Қазір бірінші очередь, екінші ішкі жұмыстарды бастап кеттік. 40-қа жақын құрылысшымыз бар, қазір жасап жатыр. Енді көріп тұрсыздар. Бәрі енді балдар үшін. Үлгереміз деп ойлаймыз, үлгереміз, жасап береміз бәрін. Қалалық білім бөлімі биылғы жылы тек Лесная сказка ғана емес, тағы бірнеше балабақшаны күрделі жөндеуден өткізу қажеттігін мәлімдеуде. Қазіргі таңда 16-шы балабақшада күрделі жөндеу жұмыстары басталып кетті. Жобалық сметалық құжаттамалары дайын тұрған 8-ші, 22-ші, 32-ші, 33-ші балабақшалар. Олар енді алдағы уақытта қаражат бөлінген жағдайда күрделі жөндеу болады деп ойлаймыз. Айта кетейік, биыл 5 білім нысанын күрделі жөндеуге жұмыспен қамту 2020 бағдарламасы бойынша жергілікті бюджеттен 345 миллион теңге жұмсалғалы отыр. Бұл қаражатқа бірінші кезекте мектепке дейінгі тәрбие беру мекемелері жаңғыртылады. Эльмира Рахмешова, Алтынбек Майкенов, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Жаңалықтарым жалғастырамыз, екінші бөлімде көретіндеріңіз. Теректі ауданының Тоқпай ауылының оқушылары бірнеше күннен бері сабаққа бармапты, себебі мектепке жеткізетін көлік жоқ. Бүгін облыстық көру қабілеті бұзылған балаларға арналған арнаулы мектеп-интернаттың оқушысы Жақсылық Төреғалиевтің жеке шығармасына арналған көрме көпшілік назарына ұсынылды. Жасөспірімдер арасында жеңіл атлетикадан облыстық чемпионат оздырылды.
Бүгін Орал қалалық тұтынушылардың құқығын қорғау басқармасының мамандары мен нөмір бірінші қалалық емханасында обаға қарсы алғашқы алдын алу іс-шаралары бойынша жаттығу жұмыстары жүргізілді. Бұндағы мақсат емхана дәрігерлерінің аса қауіпті карантин ауруын жұқтырған науқаспен жұмыс барысын бақылап, орын алған кемшіліктерді жою. Толығырақ келесі бейнематериалда. Оба ауруы адамзат тарихында қоғамның дамуына көп кедері келтіргені рас. Қазіргі уақытта Африканың, Азияның, Оңтүстік Американың бір қатар елдерінде жыл сайын адамдар оба аурумен ауырады. Ал біздің өлкемізде соңғы рет бұл дерт 1937 жылы тіркелген. Қауіпті аурудың дүниежүзіне кең таралуына обаға қарсы жүргізіліп жатқан шаралардың арқасында ғана жол берілмей отыр, дейді мамандар. Западно-Казахстанская область. Біз, яғни Батыс Қазақстан облысы аумағы оба ауруының табиғи ошағы болып саналамыз. Өйткені біздің жерімізде кеміргіштер, тышқандар көп мекендейді, ал олар оба ауруына шалдыққан жануарларды тістеп, дертті өзіне жұқтырып, айналаға таратуы мүмкін. Және де бұл аса қауіпті ауру кенемен биттерден де жұғады. Біздің елімізде соңғы рет осыдан 6 жыл бұрын оба ауруы тіркелген болатын. Обаға қарсы алғаш алдын алу іс-шаралары барысында емхана дәрігерлері аталмыш дертті жұқтырған науқасты өзгелерден бөлектеп дезинфекциялық жұмыстар жүргізді. Оның ішінде арнайы киім-кешектер мен құралдар пайдаланатын көрінеді. Бұл жағдайда ең бастысы ауру ошағын сыртқа жібермей, жұқпаның көзін бірден жою болып саналады. Емханаға оба ауруына күдікті науқас анықталғанда манағы емхананың қызметкерлері қандай жұмыстар істеу керек екенін көрсетті. Жалпы жаттықтыру жұмыстары жақсы, жоғары дайындықта өтті. Оба қарсы костюмдері, бүкіл жиынтықтары түгел болып анықталды. Естеріңізге саламыз, жұқпаның жасырын кезеңі 2 күннен 6 күнге дейін болу мүмкін. Оба ауру өте қатты қалтырауымен, дене қызуының жоғарылауымен жедел түрде кенеттен басталады. Алғашқы уақытта жүрек қантамыр жүйесінің зақымдауы белгілері дамиды. Әрине, қашанда бұл аса қауіпті жұқпалы дерт біздің елімізден аулақ болғай. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Оқушылар мектепке жете алмауда. Батыс Қазақстан облысының Теректі ауданының Тоқпай ауылының оқушылары бірнеше күннен бері сабақтан қалып отыр. Себебі мектептен араға қатынайтын автобус үнемі сынып далада қалатын көрінеді. Ауылдағы ағайынның қиындығын шешер амал бар ма? Бұған облыстық білім басқармасының мамандары не дейді? Эльмира Рахмешовадан білейік. Тоқпай ауылының оқу жасындағы балалары подстепный мектебіне қатынап білім алады. Өйткені ауылда мектеп жоқ, бірақ осы қатынас құралы болып келген автобустың жиі істен шығуы балалардың сабаққа бара алмай оқу бағдарламасынан қалып қоюына себеп болып отыр. Бірнеше күн бойы жағдай қайталанғанымен жергілікті билік еш шара қолданбапты. Вот один ребенок во вторую смену учится. Менің бір балам екінші ауысымда оқиды. Ылғи алмай кетеді, әлде көлік болмай қалады. Керек болса ақшасын төлеңіздер, дейді. Ал мен әкімдіктен түскі және таңғы кешкі уақыттарда көліктің жүретіндігін және олардың тегін алып кетуге міндетті екендігін білдім. Алайда мінекей тағы да көлік жоқ. Балалар сабаққа бара алмай отыр. Былтырдан бері осы проблема. Былтыр бір уаз жүрді, газель жүрмей қалды. Жалғыз бір уазикпен осы балдарды тасығанда, балдарды екі рет, үш ретпен не сабақтан кешіктіріп апарып жүрді. Сонда бары жалғыз етті, екіншісі қайда? Сыныватыр, акимат запчасти бөлмейді, бензин бөлмейді, солярка бөлмейді деп бір уаз тасып балдарды қамтамасыз етіп жүрді. Бейуақытта балалардың мектепке бармай ауыл аралап ойын қууына ата-аналар жол бергісі жоқ. Олар осы мәселені әкімшіліктің шешіп беруін талап еткен болатын. Сәуір айынан бастап жылдың аяғына дейін Еділ сауда орда жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Атырау қаласынан ұтып алған еді. Қазір уақытта балдар тасымалын жүргізіп жатқан сол мекеме. Енді соңғы кездері техникасы сынып, балдар жаңағы тасымалдау мүмкін болмай қалды. Сол техниканы сынуына байланысты. Біздер қазір уақытта сол жаңағы кемшіліктің орнын жойып, бір жеке кәсіпкер сол балдар тасымалдауға көмектесуін сұрап, қазір уақытта несін жанармайын шешіп жатырмыз. Батыс Қазақстан облысының білім басқармасы аудандағы балаларды тасымалдауда туған қиындықтан хабардар болып шықты. Айгүл Мыңбаеваның сөзіне сенсек, атыраулық кәсіпорынмен атқарылатын мәселе шешімін тауып жатыр. Два дня
подвоз не организован. Екі күн бойы мектепке қатынайтын автоколик қысынып қалып, жүрмегені белгілі болып отыр. Брифингтің алдында осындай қабар келіп түсті. Алайда қазіргі кезде сынған көлік оңдалған. Ауылдағы 36 оқушы подстепне ауылындағы орта мектепке қатынап оқиды. Мәселе толықтай шешілді. Мектепке қатынас құралының іске қосылуы ендігі кезекте ауытқымай оқушылар сабақтан қалмайды деп үміттенеміз. Айта кетейік, оқу жылының соңында бағдарламадан қалып қойған балаларға өткен тақырыпты меңгертудің өзі оңай болмасы анық. Эльмира Рахмешова, Алтынбек Майкенов, Рустам Жумашев, ТДК ХРГК телеарнасы. Әлемді көзбен емес, жүрекпен ұғынамын. Бүгін қаламыздың Гагарин балалар кинотеатр ғимаратында дәл осындай атаумен облыстық көру қабілеті бұзылған балаларға арналған арнаулы мектеп интернатының оқушысы Жақсылық Төреғалиевтің жеке шығармасына арналған көрме көпшілік назарына ұсынылды. Бұл әлемнің тылсым көрінісін жанармен ашық көре алмаса да, жүрекпен сезіне отырып, қылқалам арқылы сан түрлі көріністерді өмірге әкелген жас дарыны өнер туындыларымен танысып қайтқан Ақбота Болатқызының сюжетінде толығырақ. Мектеп ұясында тек білім мен тәрбие алып қана қоймай, адам баласы жанына сирек-сирек қылатын қабілет, бейнелеу өнеріне деген ынтызарлық, қызығушылық, облыстық көру қабілеті бұзылған балаларға арналған арнаулы мектеп интернатының оқушысы Жақсылық Төреғалиевтің бойынан табылуы тылсым күш берсін. Өйткені қош жанарының нашар көруіне қарамастан, сан алуан тақырыпқа салған Жақсылықтың суреттері көпшілікті бірдей таңдатпай қоймады. Оқушымыздың көрмесін ұйымдастырудағы басты мақсатымыз, мектебіміздің түлегі өзінің өмір жолын болашақта өнерімен байланыстырса еді. Сондықтан қоғам назарын біздің оқушымызға аударып, өмірден өз жолын табуын қалаймыз. Енді Жақсылыққа біз өміріне ақ жол тілейміз, өзінің армандаған қалаған мамандығын иесі атанып, қоғамнан өз орнын табуға тілектеспіз. Бүгінде өз қатарластарының алды болып танылған Жақсылық Төреғалиев облыстық, республикалық және халықаралық байқаулардың жеңімпазы атанып үлгерді. Жастарын иесі биылғы жылы да өлке атынан Жұлдызай республикалық жастарын байқауына жолдама алып отыр. Бұл Жақсылық деген бүкіл бейнелеу өнерінің әртүрлі жанрда жұмыс істейді. Сонымен көбінесе графика техникасымен өте жақын жұмыс істейді. Графика техникасымен енді алдағы уақытта Жақсылыққа тілерім. Осы оқуын бітіріп алып, өзінің таңдаған мамандығының иесі болып, осындай биіктерден көріне берсін деп сенемін. Көрме төрінде талапкер Жақсылықтың 30-ға жоқ өнер туындысы ұсынылып отыр. Естеріңізге саламыз, көрме 23 мамырға дейін өз жалғасын таппақ. Ақбота Болатқызы, Дәурен Дүйсенбиев, Александр Грабрев, ТДК ХРГК телеарнасы. 6 мамыр күні Катар елінің Дохи астанасында өткен күрестің стилі бойынша Азия чемпионатында еліміздің бірнеше дүркін чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері Екатерина Ларионова 63 келі салмақ дәрежесінде қола жүлдеге ие болды. Бұл жөнінде Бас Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті хабарлап отыр. Аталған Азия чемпионатына классикалық еркін және әйелдер күрес түрлерінен 26 елден 340-тан астам үздік спортшылар қатысқандығын еске саламыз. Еркін күрес бойынша Қазақстанның бірнеше дүркін чемпионы, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, Орал қалалық ішкі істер басқармасының полиция қызметкері Екатерина Ларионова 63 келілік салмақ дәрежесінде Азия чемпионының қола жүлдегері атанды. Шешуші додада ол Солтүстік Кореяның спортшысының қарсылыққа шығып 7-2 есебімен жеңіске жетті. Бүгін Орал қаласында Бағдаршам 2015 жас қозғалыс инспекторларының облыстық слеті өтті. Байқау ұлы жеңістің 70 жылдығына арналып, білім басқармасы және ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасымен ұйымдастырылған. Слетке қалалық мектептен бөлек аудандық деңгейдегі слетке үздік атанған оқушылар келіп қатысты. Топ алға қадам бас. 1, 2, 3. Балалардың жолдағы қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін жүргізушілердің сақ болғандығы жеткіліксіз. Себебі көп жағдайда жол көлік оқиғалары жаяу жүргіншінің сауатсыздығынан немесе салғырттығынан болып жатады. Слет дарын қосымша білім беру орталығында өткізілді. Несмотря, скажем, на ее такой игровой момент, бұл слет ойын түрінде өткенімен оның маңызы зор. Себебі балаларға біздер мен ұстаздардың ауызша түсіндіргеннен гөрі өздері тәжірибе жүзінде көріп біліп үйренгені тиімді. Яғни олар өздерінің білімдерін пайдаланып көзқарастарын кеңейтеді. Бәсекелестік үшін көбірек білуге тырысады. Слетке 12 мен 14 жас аралығындағы жас инспекторлардан құралған мектеп оқушылары қатысты. Олардың арасында аудандық қалалық кезеңнің жеңімпаздары да бар. Мен ойымша біздің топ
бірінші орын алады, өйткені біз жақсы дайындалып, жақсы нәтиже көрсетуіміз керек. Бұл өмірде керек болып қалады, өйткені қазір кезде балаларын қатысуымен өте көп авариялар бар. Бағдарлама 9 байқаудан тұрады. Саптық, жүру, жол ережесін білу сынағы, велосипед тебу, эрудиттер турнирі, жас реттеуші және жас тазалықшы байқаулары. Мерей Манашева Бөрлі ауданының Ақсай қаласындағы 4-ші мектеп атынан шыққан топтың мүшесі. Бүгін оның тобы жеңістен үмітті екендігін жасырмады. Біз осы командада 3 жыл болды, жұмыс жасап жатқанымызға 3 жыл бойы жақсы жетістіктерге жетіп жатырық. Бұл шара негізгі мақсаты не деп ойлайсың? Бұл шара негізгі мақсаты жас өспірімдерді, балаларды жол жарақаттарынан сақтау. Жоғарыдағы сынақтардан сүрінбей өткен жеңімпаз командалар білім басқармасы мен Батыс Қазақстан облысы ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасы ұсынған дипломдармен және сыйлықтармен марапатталатын болады. Эльмира Рахмешева, Алтынбек Майкенов, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы. Спорт жаңалықтарына кезек берсек. Бүгін қаламыздағы Петр Атаян атындағы стадионда жасөспірімдер арасында жеңіл атлетикадан облыстық чемпионат оздырылды. Өкінішке орай жыл сайын дәстүрлі түрде оздырылатын шараға ағымдағы жылы командалар барлық аудандардан келмеген көрінеді. Алайда соған қарамастан барлық қатысушылар республикалық додаға барынша жан салысты. Толығырақ тілші бейнематериалында. Негізінен жеңіл атлетика спорттың ең кең таралған түрі болып есептеледі. Ол әртүрлі қашықтыққа жүгірумен жүру, ұзындық пен биіктікке секіру, спорттық снарядтарды лақтыру сынды сайыстардан құралған. Жарыс ұйымдастырушылардың пайымдауынша ашық алаңда оздырылған бұл чемпионатқа барлығы 130-дан астам спортшы қатысуда. Жеңіл атлетика жарысы жылына бізде Орал облысында 2 рет өтіледі. Орал облысы жарыс. Бұл жарысты Атені 550 жылдық хандыққа, сол жеңістің 70 жылдығына, ассамблеяның 20 жылдығына арнап өткізіп жатырмыз. Жеңіл атлетика жарысын бұл жарысқа енді аудандардан да келіп жатыр, Сырым ауданынан келіп жатыр. Бәрі аудандарға да бердік, енді алыс болып келмей жатқан шығар. Бүгінгі додада желаяқшылар 100, 1000 және 1500 метрге қашықтықта уақытқа жүгіріп, бірінші болып келулер тиіс. Қатысушылардың айтуынша, олар аталмыш бәйгеге бір айдан астам уақыт дайындалған көрінеді. Мен жеңіл атлетикамен 2 жыл айналыстым. Осы жарысқа мен 600 метрге жүгіремін. Осы жарысқа қазір басталады уже. Бүгінгі жарысқа мен бір ай дайындалдым. Осы жарысқа. Жалпы жеңем деген ынтаң бар ма? Бар. Қарсыластарым туралы не айта аласың? Кездестің бе бұған дейін? Қарсыластарыммен кездестім, иә. Енді орын аламын деген үміттемін. Жеңіл атлетикадан оздырылған облыстық чемпионат 2 күнге созылмақ. Нәтижесінде жеңімпаз атанған спортшылар мамыр айының соңында Шымкент қаласында өтетін республикалық додаға жолдама алатын болады. Саид Басар, Нұрлан Қонашев, Рустам Жұмашев, ТДК 42 телеарнасы. Көгілдір экранның ар жағындағы көрермен арнамыздан алыстамаңыздар. Бірнеше минуттан соң тікелей эфирде Жандос Хамзаның шындықпен бетпе-бет бағдарламасы басталады. Бағдарлама қонағы Орал қалалық білім беру бөлімінің басшысы Төремұратова Жансұлу Менешқызы. Ұлттық бірыңғай тестілеуге қатысты сауалдарыңыз болса, хабарласуларыңызға болады. Ал құрметті көрермендер, арна тілшілерін дайындаған жаңалықтар легі осындай болды. Қадірменді ағайын айтар әңгімеміз салмақты, ұрпағымыз сауатты болғай. Келесі кездескенше сау, аман болайық.